біздің әрбіріміз жәмиетлік транспорттан пайдаланғанда карантин қағидалары бойынша әрекет еткенімізде халықтың арасында пандемияның алдын алған болар едік. Жасырарлығы жоқ, жөнелістегі автобуслар іске түсірілсе, карантин талапларын дәрхал ұмытамыз да, еш нәрсе болмас деп өзімізге һәм жанымыздағыларға бейпаруа қараймыз. Солай екен, кеселенген адамлар да өзіміздей адамлар. Коронавирус адам таңлап отырмайды. Тиісті талаптар бұзыла берсе, біз пандемияға кең жол ашып берген боламыз. Соның үшін де сақ болайық. Және де бір пұқараларымыздың қызықтырған сұрауы, жәмиетлік транспортты, яғни автобустарды қайта жолға қою мүмкіншілігі бар ма? Бұл бойынша дұрыс, бұл бойынша 8-ші июн сәнесіне, 30-ші июн сәнесіне шекем жәмиетлік транспорт автобустар қатынауы жолға қойылды. Жолға қойылған тілекке қарсы онда карантин қағидаларына әмел етілмеді. Біз бұл жағдайды арнаулы рейд өткеру дауамында оның турдан туры гуасы болдық. Сондай ақ бұл хаққында сіздерде социалық тармақтарда тарқалған видео көріністің гуасы болдыңыз. Осы орында автобус ішінде тығыздықтары тек қана автобус басқарушылар һәм де оның жәрдемшілерін айыплы деп болмайды. Себебі әр біріміздің денсаулығымыз тек өзіміз үшін керек. Міне осы жағдайларды себебінде автобустардың әрекетіне уақытынша шектеу қойылды. Құрметті пұқаралар, айнып айтта бәршеміз үшін де қиын жағдай екенін терең түсінеміз. Сіздердің осындай сынақлы күндерде сабырлылық пен карантин талаптарына қатаң әмел етіп, үкіметіміз тарапынан әмелге асырылып жатқан оператив рәжелерді қатынасуды сұранып қаламыз. Карантин талаптарына қатаң әмел қылсақ, жақын арада жәмиетлік транспорттың жолға қойылуына сенім білдіреміз.